Assalamu alaikum. Respublikamız turmusunda 101 batırgan ahmetli vahiyalar hem de jañalıklar menen eferde xabar. Bugün bağdarlamamızda. Jaña Özbekistan massivlerinin kuru basqışı Qalıköl rayonu misalında. Paytaxtımızda gipatologiya orayı jaña amaratta jumıs basladı. Gipatologiya bölümü zamanavi körinisde barlıq qolaylıqlarga iye meditsina orayı soqqaralar xizmetine tapsırıldı. 1 milyard suun esesine jer ornın satıdı gözlegen puqara qolga alındı. Xabar faktte. Usakhan basqa da reportajlar bugünkü bağdarlamamızda. Xabarıңыз бар, осы жылдың 28 январ санесінде 2022-2026 жылларға мөлшерленген жаңа Өзбекстанның рауажандық стратегиясы хақындағы президент парманы қабыл етілген еді. Юксәліш ұлыма милли әрекетінің рауажандық стратегиясының орлануы бойынша жәмеетшілік қадағалауын орнату һәм оның әмелге асырылуында актив қоралық институтларын қосу ұсынысы қолдап-қуатланғанлығы идеясы парманда өз көрінісін тапты. Солықтан мемлекетіміздің барлық аймақтарында мемлекеттік емес коммерциялық Şülkümler, Galaba Xabar Kuralları vakilleri, ekspertler hem mahalle belsendilerinin ibarat Ravajanov strategiyasını kollap kuatlaushı jamiyetçilik toparlarının şülkümlestiri üsleri baslandı. Qarağalpaqstan Respublikası Ministerler Kengesinde Qarağalpaqstanda Ravajanov strategiyasını kollap kuatlau jamiyetçilik toparı kuramın tasiqlau hem şülkümlestirge arnalgan majlis bolup ötti. Жаңа Өзбекстанның рауажлану стратегиясында еліміздің айдын келешегі, халқымыздың абат тұрмысын жүзеге шығарушы бағдарлар белгіленген. Әлбетте елімізде істелген әрбір әрекет инсанды қадірлеуге, пұқаралардың тұрмыстан разы болып жасауына қаратылған. Юксәліш ұлыма милли әрекеті һәм Қарақалпақстан Республикасы министрлер кеңесі тарапынан өткерілген мәжілісте осындай мақсаттердің орындалуын тәмилеуге бағдарланды. Оған республикамыздағы жұмыс алып барып отырған мемлекеттік емес һәм коммерциялық емес шүлкемлердің басшылары, қалаба хабар құралдары вәкілдері һәм белсенді пұқаралар қатынасты. Мәжілісті Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесінің басшылығы Қахраман Сариев басқарып барды. Рауажлану стратегиясын әмелге асыруда пұқаралық жәмиет институтларының атқаратын қызметі, әсіресе жауапкер министрліктер, мекеме, шүлкемлер тарапынан жүктелген вазипаларды өз уақытында сапалы орындалуы үшін жәмиетшілік қадағалауын өткеру зәрулігі туралы мәжілісте кеңінен сөз болды. Юксәліш ұлыма милли әрекетінің басшылығы рауажлану стратегиясын халқымыз тұрмысына енгізуде жәмиетшілік қадағалаудың рөлі жоғары екендігін мәжіліс қатысушыларына кеңінен түсіндірді. Яғни Өзбекстан тарапы стратегиясы кейінгі 5 жылда һәм 5 жылдан кейін біз мына шундай Өзбекстанның қиялпасы яна деп жауап өзгерді. Самарада басқару тәшкил етілген адамдардың қарауымен үшін қатты қадамдар қойылған бір дәуірде жүргізіліп келе жатыр. Ve elbette bunun için fakat yine devlet tarafında, hakimiyetlerinin, devlet idarelerinin faalini yeterli bulmayın. Elbette bunun için cemaatçilik nihayet bir faal bulmuştur. Ben müşahabımız gibi bulgularken ıslahatların, stratejilerin, devlet dersinde bacarmışıca bir katta iştirakı talep ediyorlar. Мәжілісте министрліктер, мекемелер һәм шүлкемлер, мемлекеттік емес коммерциялық емес шүлкемлердің басшылары, қалаба хабар құралдары уәкілдері, экспертлер һәм махалле белсенділерінің қатынасуында Қарақалпақстанда рауажлану стратегиясын қолдап-қуаттаушы жәмиетшілік топары шүлкеместіріліп, оның ағзалары таныстырылды. Олардың мақсат вазипалары бойынша мағлұматтар да берілді. Жаңа Өзбекстан тараппия стратегиясы бүгінгі дәулет дәстүрінде Қарақалпақстанда амалға асырылатын нұхайатты мұхим алоқада вазифалар һәм бар. Bu mana shu boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun bepul ovqatlanish masalasi. Mana bu joriy qilinyapti. Undan tashqari Nukus Qo'ng'iroq Beynav yo'nalishi bo'yicha avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish masalasi yoki bo'lmasam qayta tiklanuvchi energiya beruvchi o'sha qo'shimcha stantsiyalarni kuchlanishlarini ishga tushirish masalasi bo'ladimi? Yoki mana dasturda alohida band bilan kirgan kimyo, gaz kimyo klasterlarini ishga tushirish. Bu vazifalarni barchasi nafaqat shu davlat idoralari, balki jamoatchilikdan, keng jamoatchilikni bir faol ishtirokini talab etadi. Va biz ko'rdikki, bugungi tadbirda mana shu vazifalarni monitoring qilishda, amalga oshirish bo'yicha takliflar kiritishda fuqarolar juda ham faollik ko'rsatyapti. Va mana shu guruhni bugungi tashkiliy yig'ilishida oldimizda turgan mana shu yaqin oylar ichida qiladigan ishlarni belgilab oldik.
Республикамызда раважлануу стратегиясынын орлануун кадагалоо максатында түзүлгөн жамиятчылык топар агзалары өзлөрүнө билдирилген сенимди жоопкерчилик менен аткарат болуу тууралуу пикир усунуштарын билдирди. Жамиятчылык топарынын өзүн мамлекеттик эмес коммерциялык иштер агзаларына, ахалинин алдактуу куралдарына бул келгенки күндө стратегиялык стратегиясынын орлануунда мамлекет тарабы шектелген. Бул жамиятчылык топарынын катталуу алууусу да болду деп ойлойм. Ертеңгі күндеріне қандай заңдарды көріп шыққан уақытымызда жәмешілік қадағалаулар кіргізады кейінгі уақыттарда әмен жәмешілік қадағалау бар жерде раважандыру болады. Мен бүгін көрсетіп отырған сол ішкі тұлғаға жәмешілік қадағалаушы тұлғаларына алдағы жұмыстарымды тапсырамын. Енді Юксаш Улма Милли Харекеті басламасы мен түзілген жәмеетшілік топарларға мемлекеттік ұйымлар тарапынан әмелге асырылған жұмыстар бойынша тұрақты түрде есебатлар беріледі. Раважлану стратегиясында белгіленген мақсаттарға ерсу бойынша әр жылғы бағдарлама бойынша сенуі тиіс жұмыстардың орындалуы жәмеетшілік топар тарапынан қадағаланып, нәтижелер бойынша жылдық есебатлар дайындалады. Сол арқылы жергілікті мемлекеттік ұйымдардың жұмыстарына баға беріледі ол мәжілісте кеңінен атап өтілді. Мәжіліс жұмағында Қарақалпақстандағы жәмеетшілік қадағалау топары жұмысларының орындалуына Юксаш Улма Милли Харекет тарапынан сенім білдірілді. Һәм Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесінің басшылығына міндеттілік хаты тапсырылды. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің социалдық мәдени раважану, жастар саясаты һәм жәмеетлік бірлеспелер мәселелері комитетінің видео байланыс тәрізіндегі мәжілісінде тикарнан 3 мәселе көріп шығылды. Бұған Жоғарғы Кеңес депутатлары, тілші тарау басшылары, Ғалаба хабар құралдарының уәкілдері қатынасты. Мәжілісті Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің комитет басшылығы Даутбай Құрбаниязов ашты, һәм басқарып барды. Күн тәртібінде баспа жұмысы хақында Қарақалпақстан Республикасының заңы жойбары, Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенатының 2021 жыл 28 майдағы 2030 жылға шекем Өзбекстан Республикасында гендер теңілікке ерісу стратегиясын тасдиқлау хақында қарарында белгіленген уазипалардың 2021-2022 жылдарда Қарақалпақстан Республикасында әмелге асырылуы бойынша белгіленген ілажылар режесінің орындалуы туралы Қарақалпақстан Республикасы Шаңырақ һәм Хайыл қыздар комитеті басшылығының мәлімдемесі, мектепке шекемгі білімдендіру тарауын реформалау һәм раважландыру бағдарында әмелге асырылып отырған ілажылардың нәтижелілігі бойынша Қарақалпақстан Республикасы мектепке шекемгі білімдендіру министрінің есебаты хақындағы мәселелер көріп шығылды. Елімізде президентіміздің басшылығында баспа һәм полиграфия тарауын қолдап-қуатлау системасын жетілдіруге, баспа өнімдерінің базарын раважландыруға, халқымыздың рухи дүниясын байытуға, дөрітуші инсанларды һәр тәрбиелеме қолдап-қуатлауға, жастар арасында кітап құмарлықты арттыруға айрықша әтвар қаратылып, бұл бағыттарда кең көлемді істер әмелге асырылмақта. Әсіресе президентіміздің 2020 жылы 16 марттағы баспа һәм полиграфия тарауын бұдан былай да раважландыруға байланысты қосымша ілажылар хақында қарарының қабыл етілуі бұл бағыттардағы ілажылар көлемін жаңа басқышларға көтермекте. Бүгінгі күнде әрекет етіп тұрған баспа жұмысы хақындағы Қарақалпақстан Республикасы Замы бұдан дерлік 20 жыл бұрын, яғни 2003 жылда қабыл етілген. Соңғы жылдардағы глобалласу процесслері, һәм тарауды әмелге асырылып отырған өзгерістер менен жаңалаулар, тиісті нормативтік құқықи базаның барған сайын бекемленіп отырғандығы да нызамшылықты және де жетілдіру зәрулігін келтіріп шығармақта. Соның менен бірге баспа һәм полиграфия тарауында қазіргі күнде жұмыстардың жағдайы баспа һәм полиграфия шөлкемлері арасында бәсеке орталығын күшейтуді, авторлық құқы бұзылуының алдын алу, сапасыз өнімдер ісілеп шығарылуын шектеу, сабақтықлар һәм оқу методикалық қолданбаларды басып шығару тәртібін қайта көріп шығуды талап етпекте. Осыларды есепке алып, Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің социалдық мәдени раважлану, жастар саясаты һәм жәмеетлік бірлеспелер мәселелері комитеті тарапынан баспа жұмысы хақындағы Қарақалпақстан Республикасы нызамының жойбары ісілеп шығылды. Бұл таярланған нызам жойбары туралы Қарақалпақстан Республикасы мәлімдеме һәм Қалаба коммуникациялар басқармасы басшылығы кеңінен түсінік берді. Бұдан соң нызам жойбары бойынша шығып сөйлеушілердің пікір ұсыныстары білдірілді. Күн тәртібінен орын алған нәубеттегі мәселе, яғни Өзбекстан Республикасы Олий Мәжілісі Сенатының 2021 жылы 28 майдағы 2030 жылға шекем Өзбекстан Республикасында гендер теңілікке ерісу стратегиясын тасдиқлау хақындағы қарарында белгіленген уазипалардың 2021-2022 жылларда Қарақалпақстан Республикасында әмелге асырылуы бойынша белгіленген ілажылар режесінің орындалуы бойынша Қарақалпақстан Республикасы Шаңырақ һәм Хайыл қыздар комитеті басшылығының мәлімдемесі тыңланды. Соның
Sonuya komitet majlisinde mektep keşekemge bilimlendiru tarauna reformalau, hamara uajlandiru bağdarında amelge asırılıp atırgan ilajlardın natijeligi boyunca Qoraqalpaqstan Respublikası mektep keşekemge bilimlendiru ministrinin esabata hakkındagı meselede karap şıgıldı. Bul boyunca mektep keşekemge bilimlendiru ministrinin bayanatı tınlandı. Ham tarauda aşurasıp atırgan maşkalalı meseleler boyunca Joqarı Kenes deputatları tarafinen berilgen sorularga javaplar berildi. Nashrlik faoliyati to'g'risidagi Qoraqalpog'iston Respublikasi qonuni haqidagi masalada o'sha oldingi nashrlik faoliyati to'g'risidagi qonundan bir qancha farq borligi, bu yerda o'sha nashrlar faoliyatiga katta imkoniyatlar yaratilayotganligini biz ko'rdik. Bundan tashqari oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlat qo'mitasi tomonidan olib borilayotgan ishlar bo'yicha xotin-qizlar qo'mitasi raisining hisobotini tingladik. Ta'kidlashimiz lozimki, bugungi kunda prezidentimizning ayniqsa mana shu mart oyida o'tkazilgan xotin-qizlar masalasi bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishi, undan keyin qabul qilingan farmon va qarorlar asosida xotin-qizlar uchun juda katta imkoniyatlar yaratilganligini ko'rdik. Ayniqsa dunyoda bir analogi bo'lmagan ayollar daftarining tashkil etilganligi va ayollar daftariga kiritilgan ayollarning oilasining turmush sharoitlarini yaxshilash, ularning farzandlarini yetuk inson bo'lib tarbiyalash borasida yaratilayotgan bir qator imtiyozlar bugungi kunda nihoyatda muhim ahamiyat kasb etmoqda va bugungi hisobotda Qoraqalpog'iston Respublikasida ayniqsa xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, gender tengligini ta'minlash va har bir oilaning turmush sharoitlarini yaxshilash bo'yicha olib borilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumot berildi va ularni yanada takomillashtirish, yanada rivojlantirish bo'yicha takliflar bildirildi. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim sohasida olib borilayotgan ishlar bo'yicha maktabgacha ta'lim vazirining hisoboti tinglandi. Ta'kidlash lozimki, bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida maktabgacha yoshdagi bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga, tashkilotlarga qamrab olish oldingi yillarga nisbatan nihoyatda o'sganligini bildik. Bundan tashqari davlat maktabgacha ta'lim muassasalari, davlat sheriklik asosidagi va oilaviy maktabgacha ta'lim muassasalarining tashkil etilishi bu bolalarni qamrab olishning, ayniqsa chekka hududlarda, qishloq joylardagi bolalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga qamrab olishning juda katta imkoniyatlarni yaratganligini ko'rdik. Shu bilan birgalikda bu sohada ham qator muammolar borligi va ularni hal etish bo'yicha taklif va tavsiyalar bildirildi. Majlis kun tartibiga qo'yilgan masalalar to'lig'imining ko'rib chiqilib, ularda Joqarı Kenesning kezakdagi sessiyasiga usnu bo'yicha shishimlar qabul etildi. Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жыл 24 февральдағы Өзбекстан Республикасында су ресурсларын басқару һәм ирригация секторын рауажандырудың 2021-2023 жылларына мөлшерленген стратегиясын тасдиқлау хақындағы қарары талапларының Қарағалпақстан Республикасында 2021 жылда орлануы хақында Қарағалпақстан Республикасы су қожалығы министрінің мәлімлемесін тыңлау бойынша Жоғарғы кеңестің аграр су қожалығы табиятты қорғау һәм экология мәселелері комитетінің мәжлісі болып өтті. Мәжліске депутатлар, ауыл һәм су қожалығы министрліктері, агросанаат комплексі үстінен қадағалау инспекциясы, мелиоратив инспекция, насос станциясы басқармасы бастықлары әмде онлайн тәрізді районлардан жауапкер қызметкерлер қатынастырылды. Мәжлісте Қарағалпақстан Республикасы су қожалығы министрінің мәлімдемесі тыңланды. Атап өтілгендей, Өзбекстан Республикасында су ресурсларын басқару һәм ирригация секторын рауажландырудың 2021-2023 жылдарға мөлшерленген стратегиясын тасдиқлау уақытында қарар декарында 2021 жылды Қарағалпақстан Республикасында кең көлемді жұмыслар әмелге асырылды. Атап айтқанда, ирригация объектілерінде 46 миллиард сомлық 44,3 километр ұзындықтағы құру һәм реконструкциялау жұмыстары алып барылды. Мелиоратив объектілерді 18 миллиард сомлық 28,5 километр ұзындықтағы құру һәм реконструкциялау жұмыстары әмелге асырылды. Сондай-ақ, мелиоратив объектілерде 37 миллиард сомлық 1256,4 километр ұзындықтағы коллекторларда оңлау һәм тіклеу жұмыслары алып барылды. Бұл жұмыстардың әмелге асырылуының нәтижесінде 24,000 гектар майдалар су менен тәмирленіп, 17,000 гектар майданның мелиоратив жағдайы жақсылануына ерісілді. Су қожалығы министрлігіне қарасты насос станцияларындағы ескірген насос агрегатлары һәм электродвигательдердің орнына жаңадан 11 дана насос агрегатлары һәм де 14 дана электродвигательдер алмастырылды. Міне жойбарларын біз айтатын болсақ, бұл оң құрғақ каналын реконструкция қылу,
Bostan kanal rekonstruksiya qılıb, hazır mine iki ülken kompaniya istep atıbdı, biri Qıtay kompaniyası betonlaw jumıslarını alıp barıp atıbdı. Ekincisi özlerimizden Özbekistan'ın kompaniyası bularam ikinci bölegin betonlaw jumıslarını alıp barıp atıbdı. Bunun neticesinde sularımız 40% su sol yerde bırın joğaltular bulatın bolsa hazır bu yerlerde 90%'ke deyin su bizler arkayın joğaltuz paydalanabız. Sebep bu yerde betonlaw tolk betonlaw bolgandan kiyin suğaru birinciden suğaru suudu basqaru jaqsılanadı. Ekinciden ne su 3 rayonumuzdagı 100 000 gektar suğarlatqan yerlerdin su taminet jaqsılanadı. Сондай-ақ 2021 жылда жама 52912 гектар майданда су үнемлеуші технологиялар енгізілді. Атап айтқанда 4790 гектар майданда тамшылатып суғару, 448 гектар майданда жаңғырлатып суғару технологиясы, 12 гектар майданда дискрет суғару системасы енгізіліп, 4120 гектар майдан көшпелі иілушең трубалар арқылы һәм 511 гектар майданда қарыққа плёнка төсеп суғару сулары қолданылды. Сондай-ақ Қарақалпақстан Республикасы су қожалығы министрлігі һәм Бәрші су қожалығы мекемелері қанегілерінен әбарат 650 адам құрамында су тежеуші технологияларды құру әм оннан пайдалануға көмеклесуші мәсләхәт әм сервис топарлары шүлкеместіріліп, құрылыс монтаж жұмысларының белгіленген міндетлерді кешіктірілместен алып барылуына әмелі жәрдем көрсетілді. Бұндан тысқары жәмі 38347 гектар егістік майдалар, сонан 16301 гектар пақта, 12503 гектар бидай, 6881 гектар салы әм 2662 гектар басқа егістік майдалар лазерлі жер тегіслеу агрегаты жәрдемінде тегісленді. Жамы 139 километр ішкі суғару тармақларында оңлау түклеу жұмыслары әмде бір дана насос агрегатларының құру жұмыслары алып барылды. Нәтижеде 17145 гектар майдалар пайдалануға қайта кіргізілді. Мәжілісте су қожалығы министрінің баянаты бойынша сұрау жауаптар да болды, әмде алдағы вазипалар белгіленді. Жаңа Өзбекстан массивлерін құру һәм аймақлардың социалдық экономикалық рауажануын тәмейлеу ләжлары хақындағы президентіміздің 2021 жыл 9 декабр күнгі пәрманы декарында республикамыздың 3 районында жаңа тұрақжай массивлерін құруы режелестілген. Осы райлардағы таңланған жер участкаларында 2022-2026 жылларда 4338 квартиралы 145 тұрақжай құрылады. Алдыңғы бағдарламаларымызда Кегейлі, Қараөзек райларында жаңа Өзбекстан массивлерінің құрылыс жұмыслары басланғанлығы хақында хабар берген болса, енді нәубет Қалыкөл районына. Соңғы жылдары тікелей президентіміздің басламасы менен халықтың үй-жайға мұқтаж қатламын сапалы тұрақ-жайлар менен тәмінлеуге айрықша әтібар қаратылып, бұл бағдарда кең көлемді жұмыслар қолға алынған. Жаңа Өзбекстан массиві міне осындай істердің әмелі бір көрінісі. Қалыкөл районындағы Науруз ауыл пұқаралар жиыны аймағынан жаңа Өзбекстан массивін шөлкемлестіру үшін 14 гектар жер майданы таңланды. Бұл орын А380 Гүзар Бұхара Нөксбинеу автомагистралы жолы бойында жайласқан болып, барлық экономикалық һәм социалық инфраструктураға ие, сондай-ақ инженерлік коммуникация тармақларына жақын аралықта жайласқан. Қарақалпақстан Республикасы Министрлер Кеңесі басшылығы Қахраман Сариев, сектор басшылары һәм тиісті тарау өкілдері құрылысшылар менен ұшырасты. Жиналғандар құрылыс жобалары менен танысар екен, бұл істердің өз уақытында алып барылуы, соның менен бірге құрылыс жұмыстарына ажыратылатын қаржыларда ешқандай машқалалар болмау керек екенлігі хақында атап өтті һәм бұл бойынша тиісті тарау өкілдеріне тапсырмалар берілді. Біздің Қалыкөл районымызда биылғы жылы көп қабатлы, 5 этажлы 10 жай құру белгіленген. Бұл майданға 14 гектар жерді бірінші басқышта 14 гектар жер ажыратқанбыз. Екінші жылы және сол 14 гектар майданға екінші жылы және 10 жай құру, һәм мұндан да басқа жайларды құру белгіленген. Қала берсе 5 жылдық дәстүрде Қалыкөл районында осы аймақта 71 жай жобаға кіргізілген. Соның мен біргелікте үй-жайға мұқтаж көп семьялы қожалықтарда міне солардан таңлап алынып, біздің районымызда биылғы жылы 300 қожалық осы жайларға дақалесе кіру мұстақылық байрамына тапсыруды ниет етіп отырмыз.
массивте хизмет көрсөтүү объектлери һәм социалдык инфраструктурасы менен бир уакытта жаңадан мектеп һәм мектепке шекемге билимлендирүү шөлкөмү курулады. Жаңа үй-жайлардын бахасын быйылгы жылгы бахада услап калуу һәм курулатуун үйлөр эсебинен мутаж жаңарыклар сондай-ак жалгыз аялдарды үй-жай менен таминлөө режелестирилген. Республикамызда денсаулыкты сактоо системасын жаңа баскычка алып чыгуу һәм халкыбызга жоғары медициналык жардам көрсөтүүдө бүгүн кандай жаңылыктар бар? Әсіресе заманауи көрүнүштөгү имараттар халыкка көрсөтүлүп аткан хизмет түрлөрү кай даражада? Мамлекетибиз башчысынын медицина тарабын раважандыруу үчүн 7 жөнөлүш боюнча белгилеп берген тапшырмалары амелде жакшы натыйжалар менен өз көрүнүшүн тауып атыр деп айта алабыз ба? Навбеттеги репортажыбыз республикалык балалар жукпалы кеселдиктер эмлеуканасы гепатология бөлүмүнүн жаңа имараты Гепатология бөлімі заманауи көріністе барлық қолайлықтарға ие медицина орайы соп құралар қызметіне тапсырылды. Бұл жерде 10 медицина қызметкерлері созылмалы вирусты гепатит кеселігін анықлау үшін соп құралар, яғни науқаслар қызметінде. Итбарлы тарапы бұл жерде бір күнде 80 науқастың анализін анықлап, көріктен өткеру имканиятына ие. Созылмалы вирусты жұқпалы кеселікті терең үйрену, диагноз қою, емлеу аймақлар кесімінде жолға қойылған. Әсіресе гепатит кеселік түрін анықтауда заманауи аспап үскіненің қызметі өз алдына. Біз қазір гепатология бөлімінің лаборатория ханасындамыз. Бұл жерде заманауи аспап үскінелер бар екенін көрдік. Бұлардың атқаратын қызметтері қандай? Бұл хақында шпакерден мағлұмат аламыз. Бұл аспап үскіне қандай қызмет атқарады? Бұл аппарат ИФА анализаторы диспансерінде. Бұл ИФА лабораториясы біздің емлеуханамызда 2018 жылдан бері іске қосылған. Бұл ИФА анализін тексеру үшін керек болған барлық заманауи аспап үскінелермен тәмелленген емлеуханамызда. Тек арнан біздер бұл ИФА анализінде иммунофермент анализі үсулында вирусный гепатитлерін анықлаймыз, һәм олардың түрлерін анықлауда мақсетінде тексеріледі. Бұл анализдерді алдын біз сол республикалық сес орайына жіберу арқылы анықлайтын едік. Енді қазір өздерімізде бұл имканият бар. Өздеріміз сол емлеуханамызға келген науқастарды өздеріміз сол лабораториямызда анықлаймыз. Бұл аппарат арқылы сол вирусты гепатитлердің анықланады. Олардың түрлері вирусты гепатит А, Б, С, Д түрлерін анықлауда, һәм торч инфекциясын тексеруде, ротавирус анықлауда. Неше сағатта анықлап береді? Мысалы, бір науқастың анализін. Бір науқастың анализін, мәселен, сол реактивностың ішінде келген, сол несіне, инструкциясына байланысты, өзінің сағатлары, инкубациялары бар, 1,5-2 сағат дауамында анықланады. Неше науқастың анализін бір күн дауамында анықлайсыз? Біздер бір күнде 10-15 сол емлеуханамызға келіп түскен науқастардың санына байланысты сол анализдерді тексереміз. Біздің гепатология орайымыз Қарақалпақстан Республикасы балалар жұқпалы кеселдікті емлеуханасы жанында ашылған болып, бұның ашылуына себеп Өзбекстан Республикасы бойынша, соның ішінде Қарақалпақстан Республикасында да вирусты гепатитлер, хроник вирусты гепатитлердің алдын алу, оларды емлеу өз уақытында диагноз қою болып есепланады. Қазір уақытта біздің орайымыз міне көріп отырғаныңыздай реконструкциядан жақында шығып, соның мына реконструкциядан шыққан жеріне келіп жайластық біздер. Һәм Қарақалпақстан Республикасындағы һәмме райондардан біздерге науқастар келіп есепте тұрады. Һәм бұл хроник вирусты гепатит С кеселігіне қазір уақытта міне үкіметіміз тарапынан бипол дәрі беріліп атыпты. Демек бұл науқастар өзіне тиісті болған бір анализдерді келіп тапсырғаннан кейін әр науқастың курс лечениесі дейміз, соған қарап біз гепатит С-ға қарсы дәрі бипол тарқатып жатырмыз. Созылмалы вирусты гепатит кеселік түрін анықлау республикамыз бойынша бірде-бір айне осы гепатология бөлімінде анықланады. Қала һәм райондар менен ісілесу қай тәртіпте жолға қойылған? Біздің гепатология орайы райондарға шығып, һәм науқастарды сол орында, қала берсе районның өзінде, һәм алыстағы медицина пунктілерде сол науқастарға біз совет өткіземіз. Һәм түсіндіру жұмыстарын алып барамыз. Бұнда вирусты гепатитлердің алдын алу, оларды емлеу, қандай неге тікарланып диагноз қою, лаборатория тексерулер, һәм солар хақында түсінік береміз. Жоғарыда айтылып өткен өзімізде міне вирусты гепатитлер біз емдеп жатырмыз, һәм жақсы нәтижелерге де ерісіп жатырмыз. Бұдан кейін һәм қалған жағында осы кеселдікті анықлау, диагноз қою, һәм осы емнен шыққан науқастардан қалған жағында да учетқа алып, диспансеризация әр 3 айда көріктен өткізіп, еле де біз мағлұмат беріп, сәуіт өткізіп, дауым еттіре береміз.
Hazırgı uaqta poliklinikalarda 66 türdegi dardarmaqlar qalqa bipul berilmekte. Bundan tısqarı 13 türdegi juqpalı keseliklerge qarsı emneu prosesi ötkerluwi. Juqpalı keseliklerin tarqaluwinin aldın aluwa ayrıqşaty bar qaratılgan. Demek qalq densaulığı, salamat turmus tarzı mamleket itibarında eken, oğan sanalı qatnasta bolup, öz densaulığımızğa itibar beru arqalı unamlı münasebetimizdi bildirgen bolamız. Bugün her bir mahallede joqarı maglumatlı ekonomika salasında keminde 2 yıl minnet stajına iye bolgan aymaqtın şart şarayatlarını jaqsı biletuğun istermelikte rawajandıru buqaralardın biznes şoybar hem baslamaların qollap-quvatlaw tajribesine iye bolgan hakim jardemşileri biriktirilgen. Olar istermelik subyektlerinin biznes şoybarlarını amelge asıruğa kömekleşu, ameldegi meselelerin her bir buqara kesiminde üyrenu hem de şeşu arqalı istermelik iskerligin kengeytuge ameli jardem körsetedi. Olar bul isti qalay atqarmaqta Taxtaköpür rayonu, Taxtaköpür poselke buqaralar jıyını hakim jardemşisi misalında söz etemiz. Bu lavazımının vakillikleri köp. Hakim jardemşileri mahallede istermelikti rawajandıru, jaŋa jumıs orlarını jaratuğa juapker. Jer, kredit, infrasistema, kasipke oqtu hem basqa da zarurlı kömek beru sistemasını jolğa koyadı. Öz büdjeti bolıp, ondan mütajlığı bar şaŋaraqlarga subsidiyalar ajratu, jamiyetlik jumıslarga tartuudu şölkemlestiruude paydalana aladı. Taxtaköpür rayonu, Taxtaköpür poselke buqaralar jıyını hakim jardemşisi de öz ıhtiyarındagı qarjılay kömek beru üşin ajratılğan kredit resurslar лимиті негізінде аймақтағы қожалықларға жаңадан шүркеместілген спілермелік субъектілеріне өз көмегін көрсетіп атыр. Аймақларда спілермелікті ажырандыру, халықтың банктің тәмейлеу, һәм қамбалықты қысқарту мәселесі бүгін күннің ең ахметті мәселелерінің бірі болып сақталады. Өткен дәуір ішінде аймағымызды толық қатладан өткеріп, тиісті категорияға бөліп алғанбыз. Бұл үйрену барысында өздерінің спілермелікті бастайман, яғни шаруашылықты ажырандырман деген қораларға жеңілдетілген, яғни 14% кредиттер ажыратып берілді. Бұның нәтижесінде жаңа 10 жұмыс орны жаратылды. Бұлардан айтып айтатын болсақ, балықшылық, шаруашылық һәм де қызмет көрсету тараулары өз ішінде қамтиды. Біз алдымызға реже қойғанбыз, елде бұл тарауларды елде рәжландырып, халқымыздың бәтлігін тәмейлеп, әсіресе үш тәптер деген, яғни жасыл тәптер, хайлар тәптер, қылабер темір тәптер деген қораларды осы жаңа жұмыс орындарымен қамтуды мақсат еткенбіз. Осы күнге шекем хакім жәрдемшісіне өз іспермелігін жолға қою, бәндлігін тәмейлеу мақсетінде 14 бұқара мұражат етіп, 426 миллион сум мұғдарында кредит ажату бойынша ұсыныс келіп түскен. Бұнан тысқары 12 хайыл қызға кәсіп өнерге, яғни тігушілік, кілемшілік, аспазлыққа оқыту үшін ұсыныс беріліп, бүгінгі күнде осы тараулар бойынша білім алмақта. Бұл оқу орайымыз хакім жәрдемшісімен біргелікте шөркеместірілген болып, қазірде жұмыссыз 15 аял қызларымыз кілем тоқу өнерін үйреніп атыпты. Оқу курсымыз аптесіне 3 күн болып, 2 мезгілде алып барылады. Бұл оқу орайының шөркеместірілгендегі мақсат жұмыссыз аял қызларымызға осындай өнерлерді үйрету һәм келешекте олардың жұмыспен бәндлігін тәмейлеу. Оқу орайы 2 ай дауамында бипл үйретіліп, һәм сертификат беріледі. Bundan кейін хайыл қызларымыз өздерінің со алған білімдерінің нәтижесінде өнерменке ағза болып, өнерменшілікпенен шұғылданып кетуіне болады. Өз кезегінде хакім жәрдемшілеріне әмеле жәрдем беру мақсатында экономика кеңесшілері һәм коммерциялық банктері басшылары біріктірілген. Бұл да махалле мәселелерін ерте анықлау, шешім табуда үлкен мүмкіншіліктер жаратып береді. Қазір бәһәр егіс жұмыстары да басланып жатыр. Арнаулы бағдарлама негізіндегі ақшалар есебінен мұқтажлығы бар шаңырақтарға субсидиялар беріледі. Қитақ жерінен нәтижелі пайдалану үшін егілдерді егуде, нәл, төгін, ыссықхана, су мәселелерін шешуге әулесінде құшшылықты жолға қоюда да жәрдем беру мүмкіншіліктері бар. Енді қалғаны сіздердің әрекетіңізге байланысты. Бірлескен мемлекеттер шөлкемі рауажандыру бағдарламасы 1993 жылдан берлі Қарақалпақстанда инсан қауіпсіздігін тәмейлеуші бірқатар жойбарларын әмелге асырып келмекте. Бағдарламаның һәм сондай халықаралық фонд қаржылары жәрдемінде өткен жылдар дауамында халықтың саламатлығын бекемлеу, ауылдық жерде инфраструктураны рауажандыру, спермелік басламаларын қолдап-қуатлау, қоралардың бәндлігін тәмейлеуге қаратылған мақсатты жұмыстар алып барылды һәм бүгінгі күнде өзара бірге істесу дауам етпекте. Шымбай районында өткелген семинарда осы бағдардағы ләжлардың бірі болды. Шымбай районындағы Майжап ауыл бұқаралар жиыны қошқар жыққан ауыл бұқараларының ең үлкен машқаласы бұл таза ішімдік суынан пайдалану еді. Жергілікті халық пайдаланып жатырған су санитариялық жақтан талапқа жауап бермейтұғын еді. Бірлескен мемлекеттер шөлкемі һәм Юнифаның Япония мемлекеті тарапынан қаржыландырылған Арал теңізі аймағындағы қоршаған орталықтың ұнамсыз тәсірінен жәбірленген ауыл халқының экологиялық, экономикалық һәм денсаулықты сақтау тарауындағы қауіпсіздігін тәмейлеу арқалы
Олардың тұрмыс шәрәйеті мүмкіншіліктерін бекемлеу біргеліктегі бағдарламасына муапық, аймақта өткен жылдың ноябрь айында су тазалау үскенесі құрылып берілді. Сіз көріп тұрған мына суды душландырушы құрылма сағатына 8 тонна суды тазалап беру мүмкіншілігіне ие. Қошқаржықтың ауылында жасаушы 56 қожалық айны үшіндай санитариялық талапларға жауап беретін судан пайдалану мүмкіншілігіне ие болды. Сағатына 8 тонна су тазалайды. Негізі ең басты скважинадан шыққаннан кейін грамулы тас арқалы көмірі бар, мембрана деген фильтрі бар, пұқта тазалағыш. Судың мазасы нелері жақсы әзір. Күніне 20-16 тонна су жібереміз қожалықтарға неменен, сағатменен. Аймақта суды тазалау құрылмасы толық қайта оңлануыменен бірге 4990 метрге су тармағы тартылды. Бұның нәтижесінде аймақта жасаушы шаңырақ үйлеріне таза ішімлік суы жетіп барды. 1-2 километр жерлерді су таситын еді, ташкіменен. Енді ауылымызға экос құрылып, суымыз үйімізге тарту шариатына ие болды. Қаладан кем болмаған шариатта суларымыз пайдаланып отырмыз. Суларымыз жеде жақсы. Бірлескен Милетлер Шөлкемінің Япония үкіметі тарапынан қаржыландырылған Арал бойы аймағындағы халықтың экономикалық, экологиялық қамде, денсаулық сақлау мәселелеріндегі әзірліклерді сапластыру арқалы тұрмыс тұрақтылығын бекемлеу қоспа бағдарламасы һәм Арал теңізі регионы үшін көпшеріктілік траст фондының қоспа бағдарламалары шеңберінде Қоңырат, Қараөзек, Шымбай, Мойнақ, Бозатау районларында халықтың денсаулығын бекемлеу, Арал теңізінің құруы себепті жүзеге келген экологиялық мәселелерге шешім табуға қаратылған түрлі бағдардағы әлажлар алып барылып жатыр. Осы мақсатта Шымбай районындағы Майжап ауылқаралар жиыны Қошқаржыққан ауылы тұрғындары арасында жұқпалы кеселдердің алдын алуда судың ахметі, санитария һәм гигиена темаларында семинар-тренинг өткерілді. Онда тарау қанегелер тарапынан су арқалы тарқалатуғын кеселдіктер аққындағы аймақ құраларының медициналық білімлерін арттыруменен бірге жәмиетлік орынларда һәм үй шәрәйетінде халықты санитариялық гигиеналық талапларға бағдарлау темаларында түсінік жұмыслары алып барылды. Семинар тренингларда 500-ден аслам мектеп оқушылары һәм халық тұрғындары қатынасып отырды. Семинарды Бірлескен Милеттер Шөлкемінің сол қоспа бағдарламасының ең бір ахметлі шерігі денсаулық сақлау министрлігі қанегелері тарапынан өткеріліп отырды. Соның менен бір қатарда сол көрсетілген районларда ауыл инфрадизіміні жақсылау бойынша да жайбарлар әмерге асырып отырды. Егер де бір ауылларда электр таминатына жақсылау жайбарлары әмелге асырылған болса, екінші ауылда мысалы мектептің филиалларының ремонтлау жолдары, мектептерге таза су апару, һәм сол суды ыстыушы үскенелер, құяшлы панельдер арқалы сондай жайбарлар әмелге асырып отырды. Тағы бір ауылдар мысалы район емлеуханаларына таза су ішімлік суымен тәмінлеу жойбарларды әмелге асырылып отырды. Шыманда бұрын экос құрып еді, ол қайттан рекорсуция қылынып, қайттан тазадан бізге іске қосып берді үкіметіміз. Судың тазалығына нетіп келіп отырды мінекей, оларға ғым рахметлер айтамыз. Сондай семинар райондағы Оржап ауыл құралар жиындағы 32-ші салы Ұлымабын бері мектебінде де өткеріліп, жұқпалы кеселдіктердің алдын алу бойынша ісілеп шығылған методикалық қолданбалар тарқатылды. Қоспа бағдарлама шеңберінде алдағы уақытлары Қарақалпақстанның басқа да районларында бірқатар жойбарлар тұрмысқа енгізілуі ережелестірілмекте. Коррупцияға қарсы күресу бағдарындағы ләжлар құқық қорғау ұйымлары қызметкерлері тарапынан тұрақлы түрде әмелге асырылып, бұл өз нәубетінде нәтижесінде беріп атыр. Нәубеттегі факт біздің пікірімізді дәлелдейді. Мемлекеттік қауіпсіздік қызметі Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы, Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинайтларға қарсы күресу департаменті, Қарақалпақстан Республикасы басқармасы, Республика прокуратурасымен біргелікте Қоңыратлы пұқараның арзасына тикарланып өткерген оператив ләж дауамында Қоңырат районы Санаат Макан пұқаралар жиыны Нұрмұхамедов көшесінде жайласқан жер майданын 1 миллиард сомға сатуды көздеген, һәм осы жер майданының кадастр жетлерін 48 миллион сомға рәсімдестіріп беруді уәде еткен пұқара қолға алынды. Нөкс қаласында жайласқан сауда орларының бірінде 48 миллион сомды алдаушылық жолымен алған уақытында бұл шақ құқық қорғау ұйымлары қызметкерлері тарапынан ұсланды. Химиялық сілеу берілген 48 миллион сом айғақлы дәлел сипатында алынды. Бұл әрекет бойынша жинай іс қозғатылған.
Бүгін біздегі хабарлар міне осылар. Алдында және хабарай жөндегі мағлуматлар менен танысасыз. Және жаңа хабарлар менен көрскенше. Саламат болын. Qoraqalpaqistan Havarayın Mahlaurayının bizge bergen maklumatına qaraganda 17 aprel günü Respublikamız aymağında hava alagat bultlu bolup, ayrım jerlerde jaun jawadı, güldürmama boladı. Samaldık bakıtı şıgıstan sekundına 7-12 metr tezliginde esedi. Ayrım jerlerde samal küşüyüp, sekundına 17-22 metr sekundğa şekem jetip, şaŋ tozaŋ köterledi. Үстірт тегісілігінде хауының температурасы түнде 5-10 градус жылы, күндізгі уақытлары 15-20 градус жылы болады. Ойнақ қоңыратан бозотау райларында түнде 7-12, күндізгі уақытлары 16-21 градус жылы болады. Қалкөл Шоманай Қожайлы райларында түнде 8-13 градус, күндізгі уақытлары 16-21 градус жылы болады. Тахетас Кигилям Нүкс райларында түнде 8-13 градус, күндіз 16-21 градус жылы. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай райлар аймақтарында түнде 7-12 градус, күндіз 16-21 градус жылы болады. Амудария Беруни Ирқала һәм Төрткөл райларында түнде 10-15, күндіз 17-22 градус жылы. Ал пайтақтымыздың Нүкс қаласында түнде 9-11 градус, күндіз 18-20 градус жылы болады.